Жер астында қалған тағы 4 кеншінің денесі табылды. Қаза тапқандардың саны 42-ге жетті. Шахтада іздеу құтқару жұмыстары күшейтілді. Тілшіміз Руслан Нұрланұлынан соңғы ақпаратты білейік. Руслан, сіз эфирдесіз. Қайырлы күн, Ләйла. Тау-кен құтқарушылары апат болған аумақта тағы бір мәрте тексеру жұмыстарын жүргізуде. Тағы да 5 кеншінің денесі табылды. Алдыменен 4 адам белгілі болған, ал жаңа біразда ғана 5-ші адамның табылған жөнінде ресми ақпарат берілді. Жалпы жарылыс 700 метр тереңдікте болған, оның дүмпу шеңбері 2,5 шақырымға дейін жеткен. Көп жерлерде тау-кен үйінділері басқан, сондай көмір шаңғыда бөгет жасауда. Қайтыс болғандар саны қазір 46-ға жетті. Облыс әкімі Ермағанбет Бөлікбаев марқұмдардың отбасыларымен кездесіп көңіл айтты. Оларға жан-жақты көмек көрсетілетін болады. Ләйла? Руслан, түсінікті. Соңғы ақпаратты жеткізген әріптесім Руслан Нұрланұлы.